Сәлеметсіздер ме оқушылар, қалдарың қалай? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы электр өрісінің потенциалына есептер шығару деген. Электр өрісінің потенциалына есептер шығарамыз, бірінші оқулықтан шығарамыз. Да? Оқулықтан, балалар. Вот есеп шығармас бұрын, ең алдымен бұл бір формула маңайында кішкентай түсіндірейін. Е? Вот қандай да бір зарядт бар, балалар. Е? Ну, давайте плюс заряд деп есептейік, да? Плюс заряд бар. Осыдан мына жерде бір нүкте бар, бір деген нүкте деп қояйын. Мына жерде бір нүкте бар, екі деген нүкте. Мына зарядтың центрінен мына жерге дейінгі қашықтық ол R1 болсын. R1. Ал мына екі деген нүктеге дейінгі қашықтық ол R2 болсын, да, былай қарай. R2 болсын бит. Мына нүктенің потенциалы P1 болсын мынау. Мына нүктенің потенциалы P2 болсын. P2 болсын. Но мынау қандай да бір Q0 деген заряд болсын, я? Біз енді қандай да бір Q деген зарядты, вот мына жаққа сықпайын ол Q деген зарядты. Q деген зарядты. Вот ол бөлек жерде беріліп тұрсын, я? Осындай зарядтарды енді тасымалдау керек. Вот мына жерде потенциалдар біз былай білеміз ғой, вот. Потенциалдар айырымы деп айтады. Дельта фи, оны кейде у, у деген кернеу, бұл потенциалдар айырымы. Потенциалдар айырымы. Немесе ол кернеу деп аталады. Кернеу деген тұра, енді тоққа барғанда бірақ түсінеміз ол кезде. Қазір тұра түсінші, иә. Дельта фи дегеніміз немереге тең болады дегенде, ол дельта фи, ол фи бірден фи екіні азайтқанға тең болады. Енді фиді табатын формуланы жазайық, иә. Фи. Вот мына жерде фи потенциал. Ол жаңағы K Q 0 бөлінген но эпсилон R 1 болсын, да? Ал енді фи 2 фи 2 ол K Q 0 бөлінген эпсилон R 2 болсын, да? R 2 болсын. Осыдан R 1 мен R 2-ні салыстырамыз. Ол көзімізге көрініп тұр бізде. R 2 үлкен бізде. R 2 үлкен R 1-ден, да? R2 үлкен R1 болса, сан үлкен санға бөлгенде кішірейеді ғой. Значит, фи 2 кіші болады, иә? Фи 1 үлкен фи 2-ден болады. Фи 2-ден болады, иә? Сонда егер зарядты, біз зарядты. Зарядты тасымалдағанда атқарылатын жұмыс деген білеміз ғой, А тең болады Q дельта фи. Немесе Q көбейтілген U деп, иә? Вот тасымалдағанда атқарылатын жұмыс дегенді осылай шығардық қой. Енді қараймыз бұл. Бұл жағдайда өріс жұмыс атқара ма, жоқ әлде өріске қарсы біреу жұмыс атқара ма деп. Егер Q деген заряд фи бірден фи 2-ге қарай орын ауыстырса, онда кім жұмыс атқарады онда? Онда жұмысты атқарады өріс, элект, өріс. Өріс жұмыс атқарады. Өріс жұмыс атқарады, да? Өріс жұмыс атқарады. Ал егер Q деген заряд керісінше фи 1-ге қарай келсе фи 2-ден. То есть потенциал аз нүктеден көп нүктеге қарай келетін болса, онда сыртқы күш жұмыс атқарады. Сыртқы күш жұмыс атқарады. Сыртқы күш жұмыс атқарады.
Onda электрөрсү жумуш аткармайт дейсиз. Ону мына менен салыштырууга болот, я, балдар. Вот мисал мына бизде А деген жагдай, мынаны Б деген жагдай деп көрсөк, бизде А деген жагдайга механикада мындай мисал келтирүүгө болот, я. Вот мына жерде кандай да бир М деген зат бар, ал жерге карай тартылат, да? Жерге карай тартылат, H деген бийиктикке жол жүрөт, булай карай да. Ауырлык күч жумуш аткарат, MG. Bu yerde kim jumus atkalıçöt? Bu yerde A teng boladı. M, G, H. Bu yerde bu örüs jumus atkaradı. Örüs. Örüs jumus atkaradı. Ya? Al eger osu deneni yerdin betinen kerisinçe yerdin betinen jağı H degen biyiktikke qaray çıkaratın bolsaq, bulay qaray, da? H degen biyiktikke çıkarsaq. Bu yerde jumus atkaradı. Bu yerde jumusta sırtkı kuşu atkaradı. Sen kadını kötürüsün. Tartılısı üçün tartılısın jeng üçün kötürüsün bitip ya. Sonda bu yerde A teng boladı. Ol da jañağı modül jağınan MGH'ka teng boladı. Bunda kim jumus atkaradı? Sırtkı kuş. Sırtkı kuş. Sonda bu ekeuni salıştırıp jañağı Elektr örüsü men gravitasyalık tartılış örüsü bir-birine öte ұksas ekenin körüge boladı, ya? Öte ұksas ekenin körüge boladı. Biz endi osu bizge esep çıkarganda kerek boladı. Al endi esep çıkarıp bireyim, ya? Endi esep çıkarabız. Так, биринчи чыгаратын эсебимиз балдар, я? Ол окуулуктун 100-чү бетиндеги жаттыгуу 13-тун 2-си дейт. Жаттыгуу 13-тун 2-си. Окуулук. Окуулук. 100-чү бет, да? Жаттыгуу 13-тун 2-си дейт. 13'ün 2'si. Esep'ten belirgenin mınanday bu. 4 mikrokulon zariyatta deydi. 4 mikrokulon zariyatta. Mikrokulon zariyatta. Potensiyalı 120 volatın nüktege oran ağıstırı üçün deydi. Ol P2. O boyutu volatın nüktege oran ağıstırı üçün 0,24 milijoule jumıs jasalıngan. 0,24 milijoule jumıs atkarılgan, jasalıngan da. Elektr örüsündegi zaryattın alğaşkı nüktesindegi potensial tağındar deydi. Pi 1 tağı керек. Вот енді мынаны мен солай істедім, өйткені есеп толық берілмей тұр, я, толық емес, анық берілмей тұр. 120 volttan jumış jasalıngan dey. Örüsü atkardı mı, jumıstı älde sırtkı küş atkardı mı, onu jazbağan. Sosun en kaytemiz endi. Ot örüs jumıs atkardı dep esepteymiz de alğaşkı orın. Alğaşkı orın desi örüs jumıs atkardı. Sonda A teng boladı bizde. Q köbeytilgen delta fi de. Ostan delta fi tavıp alayık. Delta fi teng boladı. A bölüngen Q boladı. A degenimiz 0,24 milidesi 10'un minus 3 derecesi bölümümüz Q 4 mikrodesi 10'un minus 6 derecesi de. Ostan bu çıkart delta fi bizden çıkart 60 volt çıkart. 60 volt çıkart. Yende ostan canağa fi 1 talamız ya. Delta fi degenimiz ol fi 1 azaytılgan fi 2 o. Yen dostan pi 1 tapsan pi 1 teng pi 2 kosulgan delta pi de. Pi 2'n 120 kosan biz oğan 60'tı teng boladı 180 volt çıkan da. O dostlay qaray çıkadı eken ya ballar. Ta kelesi esebimiz bizdin kelesi esebimiz 13'tün 4'ü
жатты 13'ün 4'ü. Жаттығу 13'тің 4'ү. Тәгі есептің берілгенде былай дейді. Я балалар. Өрістегі 14 нанокулон заряд. Өрістегі 14 нанокулон заряд. Нанокулон заряд. 2 микроджоул энергияға ие болатын. 2 микроджоул энергияға ие болатын. Джоул энергияға ие болатын нүктенің потенциалын табыңдар дейді. Нүктенің потенциалын табу керек. Нүктенің потенциалын табу керек. Так, қалай табамыз потенциалын табамыз? Бұл жаңаға формуладан шығады ғой. Жұмыс атқару үшін энергия керек, я? Сонда энергия жұмыс екеуін бір формуламен табуға болады. Бір сөзбен айтқанда, энергия ол зарядты жаңағы неменеге көбейту керек. Фиге көбейту керек, да, потенциал көбейту керек. Немесе бір кезде біз бүйтіп айтқанбыз. Нүктенің потенциал дегеніміз бірлік зарядқа сай келетін тиесілі потенциалдық энергия деп. Вот осыдан мына формуланы шығарып тұрмыз ғой, былай қарай, иә. Енді осыдан фиді табу керек қой. Как раз мынау потенциалдың анықтамасына берілген есеп болып отыр ғой. Сонда я фи тең болады. Энергиясы 2 микроде соның минус 6 дәрежесі. Бөлеміз заряд 14 нанокулонда. 14-ті 12 мы. 12 нанокулон. Қайдан 14 деген жазып алған? Мен түсінбедім. 12 нанокулон. 12 нанокулон. 12-ге береміз, да? 12 нано десе оның минус 9 дәрежесі, да? Ну, есептейміз, неше шығады одан? Шығады примерно 167 вольт шығады екен. 167 вольт. 167 вольт шығады. Бұл оның бір есебі, да? Но келесі бір есепті шығарып көрейік. Келесі есебіміз біздің неше болады ал? Жаттығу 13-тің 5-ші есебі дейді. Жаттығу 13-тің 5-ші есебі. Жаттығу 13-тің 5-ші есебі. Тағы да осы оқулықтан я есепті оқимыз бітеді. Потенциал 100 вольт нүктеден дейді. Потенциалы 100 вольт нүктеден фибр 100 вольт нүктеден потенциалы 20 вольт. 20 вольт. Нүктеге 20 нанокулон заряд орналастырғанда дейді. 20 нанокулон заряд орналастырғанда нанокулон заряд орналастырғанда бұл жерде как раз жаңағы электроөрісі жұмыс атқарады, иә? Потенциал көбінен азына қарай ғой. Тек төмен қарай құлаған дене ұқсаған, да? Осы кезде электр өрісі қандай жұмыс атқарады? Бұл кезде есеп грамотна құрастырылған, айтып тұр да. Электр өрісі қанша жұмыс атқарылады дейді. Енді қайтеміз. А тең болады бұл жерде. А тең Q көбейтілген дельта фи немесе Q көбейтілген фи 1 минус фи 2, да? Орнына қоямыз да. Q бізде нешеге тең? 20 көбейтілген 10 минус 9 дәрежесі. Фи 1-іміз 100. Азайтылған 20. То есть, ол 80 болады, да? Жауабы бізде шығады неше? 1.6 10 минус 6 дәрежесі дейді. 1.6 10 минус 6 дәрежесі. Джоул немесе 1.6 микроджоул болады. 1.6 микроджоул деген. Вот осында есептер екен, я балалар. Бұл жаңағы бізде оқулықтан шығарылған есеп. Енді біз давай тек қызыл кітаптан шығарамыз. Бұл қызыл кітаптың есептерін шығарайық. Қызыл кітаптың есебін шығару үшін ең алдымен тақтаны тазалау керек, да?
Kızıl kitap деп жазып қоямын жерге, я бол. Кызыл кітап. Кызыл кітап. Кызыл кітапты өздерің білесіңдер ол. Мына кітап қой мына балалар. Кызыл кітап, я. Так, кызыл кітаптың дейді балалар, я. 3-тің 101-ші есебі. 3-тің 101-ші есебі. 3-тің 101-ші есебі. Так, оны былай дейді 101-ші есепте. Бір деді, ауадағы дейді, ауада десе эпсилон 1-ге тең. Q тең 4 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі. Q тең 4 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі кулон. Кулон нүктелік зарядтың электр өрісінде жатқан А және Б нүктелердің потенциалдар айырымын анықтаңыз дейді. Бізде А дегеніміз ол 1 метрде. Bu degenimiz 4 metrede. R A 1 metrede. R B 4 metrede. No potensialdar ayrımını tavu kerek qo. Delta pi tavu kerek, ya? No qaysining potensialı köp boladı? Onu ötken jaldındağı nede gördük qo, ya? Radius qaysı köp, sol az boladı. Значит, qalay jazuğa boladı? Delta pi тең болады бізде. K Q бөлінген epsilon R A минус K Q бөлінген epsilon R B. Жақсаң сыртына K Q бөлінген epsilon шығарамыз. Ішінде 1 R A минус 1 R B. No debir orunda sandarın koyak. K degenimiz 9 köbeytilgen 10'nın 9 derecesi. Q degenimiz 4 köbeytilgen 10'nın minus 8 derecesi. Ava deyip turgandan epsilon bizde 1'ge teng de. Epsilon 1'ge teng. Tak, anav. 1'de 1'ge bölesin 1 çıkat. Minus 1'de 4'ge bölesin 0.125 çıkat o. Tak, 1'de 4'ge bölemiz kaytıp. Жазып отырмын ғой мен. 1-ді 4-ке бөлеміз, да? 1 бөлінген 4. Ну, есептейміз ғой, неше шығады сонда? Есептейміз, балалар, жауабы бізде шығады екен 270 вольт шығады екен просто. 270 вольт. Ну, енді оның калькулятормен есептемей-ақ қояйын. Есептегенге сенейік, да? Но келесі бір есебіміз ол біздің 3103 деген есепті шығарамыз. 3103 қызыл кітаптан. 3103. Вот былай қарай дейді балалар, иә, нүктелік Q1 Q2 деген екі заряд берілген. Нүктелік заряд деген оның өлшемі өте кішкентай дейміз. Q1 тең болады бізде 2 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі. 10-ның минус 6 дәрежесі кулон. Q2 дегеніміз нүктелік зарядымыз ол тең болады 3 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі кулон. 2 нүктелік заряд берілген. Ара қашықтығы олардың 20 сантиметр болған. Алғашқындағы R1 дегені 20 сантиметр болған. Содан кейін қайткен заряд, сосын Q1 зарядын Q2 заряды тұрған жерден Q2 заряды тұрған жерден 0.5 метр қашықтыққа орнын ауыстыру үшін дейді. R2 0.5 метр қашықтыққа орнын ауыстыру үшін жасалатын жұмысты анықтаңыз. Қоршаған орта ауа дейді. Но ауа десе эпсилон 1-ге тең, да? Атқарылған жұмысты тап дейді.
Вот осында есеп екен, иә. Сонда мынау былай беріліп тұр е, балалар. Біріншісі, вот мына жерде Q1 деген заряд бар. Q1. Сонда мына жерде Q2 деген заряд бар, да? Q2 деген заряд бар. Алғашында олардың қашықтығы жаңағы R1 болды. R1. Сосын кейін Q2 деген зарядта 0,5 метр. Мынау 0,2 болады, мынау 0,5 десе, бұрын тұрған орнынан дейме, жоғалды. Q1 зарядын, Q2 заряды тұрған жерден дейді. Q1 зарядын, Q1 зарядын, Q2 тұрған жерден 0,5 метрге дейді. Мінекі оның орнына ауыстырайық. Өйткені тақтаның ар жағы бос қой. Вот Q1-ді орнына ауыстыру керек. Мынау Q2, мынау Q1. Мынаны дейді, мынаны бұрынғы тұрған жер, мынау Q2-ден 0,5. Ол енді мынаны мына маңайға апару керек дейді. Мынау жаңағы Q1-дің осында апару керек дейді. Сонда атқарылатын жұмысты табу керек. Осында есептер болады жаңа. Ентеде де бар осында есептер. Біз оны біз қалай істейміз? Былай істейміз, иә. Q2 зарядының мына нүктедегі, мына нүктедегі потенциалдарын табайық. Вот я Q2 зарядының мына нүктедегі потенциалын P1 деп қойсақ, мына нүктедегі потенциалын P2 десек, бұл жаңағы Q2-нің өрісіне, Q2-нің өрісінің, Q2 өрісінің. То есть P1 бізде тең болады K Q2 бөлінген эпсилон R1 болады, да? R1 болады. Ал P2-міз ол бізде K Q2 эпсилон R2 болады, иә? R2 болады. Әрине бізде P1 үлкен, да? Енді атқарылатын жұмыс бізде немеге? Атқарылатын жұмыс ол жаңаға осы екеуінің айырмасы, то есть P1 минус P2 осыған енді Q1 деген зарядты көбейтеміз ғой. Соған жұмыс атқару керек қой. То есть мына жерде Q1 деген заряд Q2-ден пайда болған өрістің P1-нен P2-сіне орналасқандағы жұмысты тап дейміз. Сонда дельта P мынау үшін табамыз. Ал оны жаңағы Q1-мен көбейтеміз дейміз. Сонда енді орындарына қоятын болсақ мынада не шығады? Так, ортақ көбейткіштерді шығарайық, немене болады мына жағында? Мына жағында PK Q2 бөлінген эпсилонда жақшаның ішінде 1 бөлінген R1 минус 1 бөлінген R2 көбейтесің Q1-ге. Вот енді орнына қоямыз, да? K дегеніміз 9 көбейтілген 10-ның 9 дәрежесі. Эпсилон ауа десе 1-ге тең. Так, R1 дегеніміз 20 сантиметр дегеніміз 0,2 болады. 1 бөлінген 0,2 болады. Минус 50 сантиметр, немесе 0,5 метр ол 1 бөлінген 0,5 болады, да? Мынау үлкен ғой. Мынадан 5 деген сан шығады, анадан 2 деген сан, 3 болады айырмасы. Ал Q1 бізде нешеге тең? Q1 бізде мына жерде Q2 қалып қапты ғой қазір жаным. Q1 2 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі. 2 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі. Мен жерінде KQ2 ғой. KQ2-ні жазсақ, оны былай қарай жазайық мына жерге, иә? Мына жерде K дегеніміз 9 көбейтілген 10-ның 9 дәрежесі, Q2 дегеніміз бізде 3 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі бөлінген 1. Вот мынадан есептегенде нешеу шығады? Есептегенде нешеу шығады дейді. Нешеу шығатынын айтайын мен қазір, да? 162 оның минус 3 дәрежесі. 162. 162 көбейтілген оның минус 3 дәрежесі жоғыл шығады екен. Вот осында екен есептер, иә? Так, енді үйде не істейміз деген. Үйге оқулықтан. Үйге. Үйге оқулықтан жаттығу 13-тің
1 3 6-чы эсептерин чыгарабыз. 1 3 6-чы эсептер, да? Эсептерди чыгаруу. Чыгаруу. Бот үйдө, үйгө тапшырма, да? Үйгө тапшырма сени жерге сыйды го, сыйды, да, балдар? Вот осы мен биздин сабагыбыз аякталды. Балдар, бул сабагыбызды назарларыңарга рахмет. Сау болуңдар.